Екінші деңгейлі банктердің бір қатары шетел валютасындағы салымдарға берілетін сыйақы мөлшерлемесін төмендетті. Осыған дейін Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қоры экономикадағы өзгерістерге байланысты қаржыны шетел ақшасында жинақтаудың пайыздық мөлшерлемесін 4-3 пайызға дейін азайтқан болатын. Валютада депозит ұсынатын 31 қаржы құрылымының 22-сі осы шешімге бағынып отыр. Енді ондағы пайыздық мөлшерлеме 3 пайыз. 4 банк салымының сыйақы көлемі белгіленген мөлшерден жоғары ұстап отыр. Ал басқа 5 қаржы ұйымы бұл көрсеткіштен де төмен сияқы бекітті.